Халықаралық жастар күнінде қала және ауыл жастары Екібастұз қаласының басшысы Аян Бейсекинмен кездесті. Жастар бастамаларын дамыту орталығына арнайы ат басын тіреген шаһар басшысы алдымен орталықтың бүгінгі тыныс-тіршілігімен танысты. Менің есімім Ернар, мен Тео, білім инновация лицейінің президенті. Сол жақтан міне осы біздің клубымыз жаңа жастар деген осы жерде өзіміздің кабинетімізді құрдық. Өзімізге арналған осы жерде тартамыз, болашақ жоспарларымыз жазылған. Біз жалпы қоғамдық және қоғамдық проекттермен және қайырымдылықпен айналысамыз. Қазіргі кезде көптеген біз кеше үлкен шара өткізіп көрмеп, және де біз өзіміздің ұжымымыз бар, өзіміздің механизм бар. Қазіргі таңда жастар орталығында ауыз толтырып айтарлық жаңашылдықтар жетіп артылады. Әсіресе бес аспап фольклорлық ансамблінің жеке кабинеті көз қуантады. Айдың өзінің қолына жасаған қобызы. Өзім жасадым. Сыңғырлап тұрған. Орталықта белсенді жастардың жұмысын насихаттап, ұялы телефонға таспалап, әлеуметтік желіге жариялайтын мобилографтар да бар. Заман талабына сай жаңа мамандық иесі атанған жас мамандар бұл саланы әбден меңгергені байқалады. Это медиакабинет. Здесь сидят мобилографы, 3 мобилографа и 1 фотограф. Мы отвечаем за Инстаграм, за продвижение в Инстаграме. Мы делаем афишу до мероприятий и потом после отчетное видео. Жастардың шығармашылығын дамытып, жаңашыл жобалардың қанат бітуіне орталықтың берер бағыты мен мүмкіндігі мол. Жалынды жастардың жанынан табыла білетін мекеме, қала жастарының ғана емес, ауыл жастарының да дамуына өз үлесін қосуда. Мен өзім Солнечный кентінен келіп тұрмын. Солнечный кентінің жастары осы жастар орталығы жақында келіп кетті. Жастар керуені деген тақырыппен, ауыл керуені деген тақырыппен келіп кеткен болатын. Сол Солнечный кентінің жастарын жиналған болатынбыз. Солнечный кентінде де жастарға арналған іс-шаралар өтіліп жатады. Өзім ауыл жастарына биылдан бастап жастар мәслихатының депутаты болдым. Өзім ауыл жастарының бағыты бойынша депутатпын, сондықтан өзім қатыстым ол жерде. Солнечный кентінде әсіресе ГРЭС-2 станциясы болғандықтан ГРЭС-2 жастарымен де, Солнечный кентінің жастарымен де бірігіп көптеген іс-шаралар өтіліп жатады. Жастар орталығын аралап түскен Екібастұз әкімі мәжіліс залына өтіп, жастар саясатын іске асыруға қосқан үлесі үшін белсенді ауыл жастарына салтанатты түрде алғыс хат табыс етті. Спортшы жастар. Мен өзім Бошакөл ауылдық клубында мәдени ұйымдастырушы болып жұмыс атқарамын. Яғни жастар белсенді концерттер, әртүрлі шаралар, спорттық ойындар барлығы өзінің деңгейінде іске асып жатыр. Сарғамыс ауылынан келіп отырмын. Мен өзім ауылда мектепте мұғалім болып істеймін. Енді ауылдағы ұйымдастырылған жастардың іс-шараларына қатысушы ретінде қатысып жүрмін белсенді. Халықаралық жастар күніне арналған кеш ары қарай ашық аспан аясында жалғасып, жиналғандар еркін тақырыпта диалог құрды. Екібастұз басшысы жастардың тың идеяларын тыңдап, түрлі сұрақтарға тікелей жауап берді.